Таза Қазақстан республикалық экологиялық акциясы аясында көшелерді көгалдандыру, аумақтарды абаттандыру жұмыстары жалғасуда. Бұл істе түрлі мекеме ұйымдар белсенділік танытып жүр. Кезекті шарада жолаушылар тасымалымен айналысатын кәсіпорын қызметкерлері мен қалалық мәслихат депутаттары сенбілікке шықты. Бұл акция мемлекет басшысының тікелей тапсырмасымен жүзеге асып отыр. Әр сенбі сайын түрлі ұжым өкілдері қолдарына асай мүсейлерін алып, шаһардың шырайын келтіруді әдетке айналдырған. Бұл жолы тазалық шарасына жолаушылар тасымалымен шұғылданатын кәсіпорын қызметкерлері шықты. Жолаушылар тасымалымен қызмет көрсететін қалалық тасымалдаушылар өздерінің соңғы аялдамаларын, сонымен базаларын, іргелес аумақтарына тазалық жұмыстарын жүргізуде. Осы акция аясында әр сенбі сайын тасымалдаушы кәсіпорындардан адамдар, штатындағы адамдар бөлініп, осы соңғы аялдамаларына, сонымен қатар өздерінің базаларында, іргелес аумақтарында тазалық жұмыстарын әр апта сайын жүргізуде. Сенбілік полиция департаменті мен Куриный аумақтарында ұйымдастырылды. Негізінен көктемгі су тасқыны кезінде тұрғызылған қапшық бөгеттерді бұзу, тазалау жұмыстары атқарылды. Оған қалалық мәслихаттың депутаттары да бір кісідей атсалысты. Көктемгі су тасқыны кезінде мәслихат депутаттары да өз үлесін қосып төтенше жағдайдың алдын алумен жүрді. Енді міне қалпына келтіру жұмыстарымен шұғылданудамыз. Бізбен бірге жастар өкілдері де келіп қолғабыс етуде. Қала тазалығы ортақ іс. Оған үнемі мекеме кәсіпорын қызметкерлері, үкіметтік емес ұйым өкілдері, депутаттар мен жастар қатысады. Осы ретте тұрғындардың белсенділігі әлі де төмен екенін айта өткен жөн. Қалдықтарын біздер деген далаға лақтырып кетеміз. Бұл бірнеше жыл шірімейді, сол жерде жатады. Бұл деген болашақ біздің ұрпақтарымызға үлкен зиян. Сондықтан биыл осындай таза Қазақстан деген акция ұйымдастырып жатыр. Одан кейін оны қадағалау, жаңағы бақылау, әрине ол жергілікті биліктерінде тікелей қатысы бар. Олар сол бағытта бақылау жүргізіп, бұдан әрі соны қалыптастыруға міндетті деп санаймын өзім. Аталған акция бір реттік шаруа емес, сондықтан алдағы тазалық шаралары кезінде шаһардың өзге де аумақтары қамтылатын болады. Ұлықпан Ереу, Қалыбек Ақрап, Саид Самиғолла, Ақжайық ақпарат.